Бүгін келі Жамбыл жерінде облыстың 85 жылдық мерейтойына орай жас ақындар жыр жауқаратты поэзиялық дуэльде бақ сынасты. Өлеңге әркімнің ақпар таласы демекші, жаста болса ақындығымен ерекше көзге түскендер жүлделі додада екі кезең бойынша сайысқа түсті. Сайыс тәртібі жеңімпаз атанған ақындар сыйғандай. Тілдесіп қайтқан тілшіміз Аяулы Мамангелдіқызы тарқатсын. Облыста бұл екінші рет ұйымдастырылып отырған дуэльдің мақсаты ұлттық рух пен құндылықтарды жас қаламгерлердің шығармашылығы арқылы ұрпақ санасына сіңіру болып табылады. Іс-шараның тәртібі бойынша ақындар алғашқы кезеңде туған жерге деген сүйіспеншілігін өлең жолдар арқылы жеткізіп, шешуші кезеңге жолдама алады. Бізде биыл облыстың әр өңірінен осы байқауға қатысуға 30-ға жуық жастар өздерін өтінім берген болатын. Алғашқы енді іріктеуде бізде комиссия мүшелері осы олардың жіберген өлеңдеріне қарап отырып, іріктеп, міне бүгін ақтық дуэльге шығарып отыр. Яғни бүгін 16 ақынымыз осы сахна төрінде өздерінің бақтарын сынамақ. Талай дүлдүл ақын төбе көрсеткен жиында әділқазылар алқасы да осал болған жоқ. Ақындар мен зиялы қауым өкілдері жастарға жол сілтеп, бағыт-бағдар берді. Әулиеата өрендерінің де арасында өлең құмарлар, поэзияға құмарлар, өз хал қадарынша қалам тартып жүргендер көп. Мінекей оларға шабыт беру үшін, олардың қанаттарын қатайтып отыруы үшін жыл сайын белгілі бір көлемде, белгілі бір мөлшерде, белгілі бір дәрежеде байқаулар өткізіп тұру ләзім. Поэтикалық дуэльдің жеңімпазы мен жүлдегерлеріне ақшалай сыйлықтар мен ынталандыру сыйлықтары және дипломдар табыс етілді. Атап айтқанда, бірінші орынға 500 мың теңге, екінші орынға 300 мың теңге, үшінші орынға 200 мың теңге табысталды. Сонымен қатар 12 жас ақынға қатысқаны үшін ынталандыру сыйлықтары табысталды. Аяулы Мамангелдіқызы, Қанат Бақытұлы, Айқын Ақпарат.